Қазірдің ең озық және ең тиімді технологиялары. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін жүргізушісіз басқарылатын көліктер мен бас бармаққа келетін сақинаға тоқталамыз. Жол көлік апатына кім кінәлі? Автономды басқарылатын көліктер бұл мәселені шеше ала ма? Саусақтың ұшымен Кореяда дронды басқаратын жаңа контроллер құрастырылды. Көліктің ішінде отырған адам өзін жайсыз сезінеді. Қалайша дейсіз ғой. Егер оның жүргізушісі болмаса, болашақта мұндай көліктер де қала көшелеріне шығады. Бүгіннің өзінде бірнеше Алпауыт концерн пилотсыз темір тұлпарларын сынап жатыр. Жобаның аяқ алысымен болашағы жайлы келесі бейнематериалда. BMW, Ford, Nissan және Volvo. Пилотсыз көлік құрастырып жатқан Алпауыттардың алды бұл. Негізі мерімділік корпорациясы алғашқылардың бірі болып бұл істі қолға алған еді. Google мобильдер бірнеше мың шақырымды артқа тастады. Әлі де сыналып жатыр. Автоконцерндер болашақтың көлігін барынша қауіпсіз етуге тырысып бағуда. Оларды ақылды басқару жүйесімен жабдықтаған. Құрастырушыларды бұл іске итермелеген себеп бар. Ол жолдағы өлім-жітім көрсеткіші. Орташа есеп бойынша тек Солтүстік Америка жолдарында 33 мың адам көз жұмады екен. Ал сақтандыру компаниясы өкілдерінің айтуынша, жол көлік апаттары азаймайтын түрі бар. Автономды көліктерде апатқа ұшырайды, жолындағы адамды да қаған. Бұл қалыпты жағдай. Жол көлік апаты болмасын десеңіз, автономды жаяу жүргіншілер мен автономды велосипедшілер жасау керек болады. Теле кинематик және сақтандыру қызметін ұсынушы Британиядағы ірі компанияның бірі Octo Telematics зерттеу жүргізген. Сөйтіп жүргізушісіз көліктер көшедегі жағдайға еш әсер етпейді деген тоқтамға келді. Себебі жүргізуші басқаратын темір тұлпарлар бірден жоғалып кетпейді. Компания зерттеу барысында көліктерге қара жәшіктер орнатқан. Бұл көшеде тіркелген көлік апатын тыңғылықты зерттеу үшін қажет. Octo Telematics сарапшылары жоғардағыдай сынақпен шектеліп қалмақ емес. Мамандар жүргізушілер мен көліктің ішінде болған жолаушыларды да сұрақтың астына алады. Мысалы, қауіпсіздік белдігі тері қабатын қаншалықта зақымдат деген сұрақтарға жауап іздейміз. Бұл мәліметтер төлем жүргізгенде сақтандыру сыйақысын есептеу үшін қажет. Нәтижесінде көлік апатының сандық моделін қалыптастырып шығарамыз. Ұлыбританияның сақтандыру бизнесі өтпелі кезеңді бастан кешіріп жатыр. Ел үкіметі 2025 жылға дейін автономды жүретін көлік құралдары саласындағы ақша айналымын 1,1 миллиард ақш долларына жеткізуді көздейді. Сондықтан сақтандыру саласының мамандары нарықтың жаңа талаптарына сай бейімделу керек. Әзірге бір сұрақ заң бойынша реттелмеген. Жүргізушісіз көліктер соқтығысқан уақытта кім кінәлі болып табылады? Пилотсыз көліктердің енді қала көшелеріне шыққанын күту керек, ал дрон секілді ұшу аппараттары әуеде емін еркін қалықтап жүр. Соның өзінде олардың басқару құралдарын жетілдіру керек дейді құрастырушылары. Оңтүстік Корея компаниясы бұл іске білек сыбана кірісіп кеткені. Олар шағын ұшу құралдарын басқаратын контроллердің жаңа үлгісін ұсынды. Shift – бұл дронды басқаруға арналған девайстың атауы. Сырттай қарағанда құрылғы қарапайым, бірақ мүмкіндік орасан. Бір саусақтың көмегімен қалақты машинаны басқаруға мүмкіндік береді. Әдетте дронды екі бірдей джойстикпен басқарушы едік. Оператордың екі қолы да бос болмайтын. Ал біздің құрылғының мүмкіндігін көрдіңіздер. Бәрі қарапайым, түсінікті және қызықты. Шынында да солай. Құрастырушымен келісу керек. Дрон бас бармаққа киілетін сақинаның командаларына бағынады. Қолдағы құрылғы 4K форматында видео түсіріп, 13 мегапикселде сурет жасайды. Контроллерге флеш жады орнатылған. Бұл құрылғы дрондар жарысын ұйымдастыруда да таптырмас құрал. Shift құрастырушылары келер жылдың басында девайсты өндіріске жіберіп, сатылымға шығаруды көздейді. Ұлттық валютаға шаққанда бағасы орташа есеппен 50 мың теңге. Соңғы үлгідегі ең үздік өнімдер жайлы айтамыз. Бұл хай-тек бағдарламасы. Егер сіздің де жоғары технологиялы және адам өміріне қажетті жобаларыңыз болса, бізге хабарласыңыз. Ел көрсін, білсін деген ниетпен. Әзірге айтарымыз осы, келесіде көріскенше.